Женевада дүниежүзілік денсаулық сақтау ассамблеясының ресми ашылу салтанатына орай денсаулық баршаға атты шарасы өтті. Алқалы бас қосуда ұйымға мүше елдер салауатты өмір салтын насихаттау мен ұзақ өмір сүру жайын талқылады. Жиынға Қазақстан делегациясы да қатысты. Онда қаузалаған мәселелерді әріптесім Жанат Ернстен білейік. 76-шы дүниежүзілік денсаулық сақтау ассамблеясының ашылуының басында ұйымдастырылған The Walk and Talk атты шараға еліміздің денсаулық сақтау министрі Ажар Ғаният басқарған делегациясы да қатысқан. Аталған денсаулық маршы биыл 4-ші рет өткізіліп отыр, және дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 75 жылдығымен тұспа тұс келіп отыр. Шара дүниежүзіндегі миллиондаған адамдардың физикалық және психикалық денсаулығын жақсартудағы ынтымақтастықты нығайтуға арналған. Осы шараның басты мақсаты халықтың денсаулыққа деген көңілін олардың физикалық белсенділікке, аурудың алдын алу, профилактикалық шараларға көңілін аудару, халықты көп саламатты өмір салтын сақтауға ынталандыру болып табылады. Барлығына денсаулық деген девизбен бүкіл 75 жыл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы барлық елдермен жұмыс жасауда. Бүгінгі таңда осы бағыт, осы үлкен бағдарлама жүзеге асып жатыр. Сайысқа қатысушылар әр жастағы адамдар, делегация мүшелері мен өнер қайраткерлері, журналистер мен мүмкіндігі шектеулі жандар, қайырымдылық ұйымдарының өкілдері 3 және 4 шақырымдық ұсынылған маршрут бойынша жүрді. Таза ауадағы шараны ұйымдастырушылардың ішінде спорт клубтары мен Женева университетінің ауруханасы және басқа да көптеген серіктестердің мүшелері бар. Мұнда бүгін бұл идеяны қолдаған халықаралық Женеваның өкілдері мен қаланың тұрғындары жиналды. Негізі денсаулық сақтау саласындағы ынтымақтастықтың қажеттілігін айтып қана қоймай, осы жолдағы нақты қадамдар жасауымыз керек. Сондықтан бұл біз үшін бірлесе жұмыс жасау, ынтымақтастықтың және нақты істерді бірге жасаудың қаншалықты маңызды екенін еске салатын үлкен оқиға. Біз бұл іс-шараны 2018 жылы бастадық. Содан бері бұған қатысушылардың саны артып келеді. Өздеріңіз білетіндей, спорт пен денсаулық бір-бірімен байланысты. Біз неғұрлым физикалық белсенділік танытсақ, соғұрлым денсаулығымыз жақсарады. Сондықтан бүгін біз барлығымыз және Қазақстан делегациясының қатысуымен әлемдегі әрбір адамды физикалық белсенділікке және салауатты өмір салтын ұстануға шақырамыз. Бүгін денсаулық сақтау министрі Ажар Ғаният бастаған Қазақстан делегациясының мүшелері дүниежүзілік денсаулық сақтау ассамблеясының 76-шы отырысының ресми ашылу салтанатына және Орталық Азия елдері делегацияларының дүниежүзілік денсаулық ұйымының Еуропадағы аймақтық директоры Ханс Клюгемен кездесуіне қатысады. Жанат Эрнежо, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Женева, Швейцария.